Дзюдо жекпе-жегі әлемге танымалы. Бұл спорт түрін жетік менгеріп, қарсыластарын ойсырата жеңіп жүрген жерлестеріміз де аз емес. Солардың бірі өткен жылы Португалияда жастар арасында өткен әлем чемпионатында қола жүлдені қанжығасына байлаған жерлесіміз Жанарыс Рахметқали. Әріптесім спортшының алдағы жоспарын біліп келді. Жанарыс Рахметқали спорттағы жолын осыдан 14 жыл бұрын бастаған Ембі қалалық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің түлегі. Қажымас қажыр қайратының арқасында бүгінде бағындырған белесімен жетістігі де аз емес. Күреске қатысушы ағаларым себепкер болған. 2010 жылы 7 жасымда 2-ші класқа барған болатын, сол ағаларым себепкер болған. Кез келген спорт түрі асқан шыдамдылық пен табандылыққа шыңдайтыны рас. Дегенмен дзюдо тек спорт емес, түрлі әдістерге негізделген өнер түрі. Күрес түрлерінің ішінен еркін күрес бар, грек-рим бар, дзюдо күрес бар. Сол күрестердің ішінен осы ең таза спорт өзіме ұнаған бала кезден. Дисциплина бар, тазалық бар, сондықтан осы күрес таңдадым. Жеңіс мінберінен көріну оңай емес анық, қаншама күш жігер жұмсалады. Кейіпкеріміз жарысқа қалай дайындалатынын жіпке тізіп айтып берді. Жарыса бір ай, екі ай уақытын дайындаламыз уже. Бір ай нагрузка болады, соңғы бір апта қалған кезде нагрузкалар азайып, бір мезгіл тренировкалар басталып, жайлап тренировканың мөлшері азая бастайды уже. Жарысқа нық дайын барамыз сол кезде. Түрлі нагрузкалар болады, схваткалар болады, тоқтамай схваткалар болады, тоқтамсыз. Өз жақындаған кезде схваткалар азайып, көбінесе техникаға басталады жаттығулар. Демалыс болады. Развлекательный, мысалы, ойымызды ауыстырамыз жарыс алдында, неше түрлі ойламау үшін, жарыс ойламау үшін, киноға барамыз, бассейнге, әр жаққа демалып жүреміз, бір апталамыз. Жанарыс Рахметқалидің алға қойған мақсаттары көп, соның бірі олимпиада шыңын бағындыру. Бапкері Бекжан Абдуалиевпен бірге бар күшін салып жаттығуда. Әлем чемпионаты бар, Азия чемпионаты бар, көптеген үлкен халықаралық турнирлер, гран-слам, гран-при турнирлері бар, солардан орын алып, алтын алып келіп, өзіміздің осы Ақтөбе облысын, Қазақстан жұртын қуантуға тырысамыз барымыз. Айта кетейік, Жанарыс 2022 жылы Азия чемпионатында қола жүлде, 2023 жылы Ташкент төрінде өткен жастар мен жасөспірімдер арасындағы Азия чемпионатында алтын медальді ел қоржынына салды. Бүгінде спортшы Австрия қаласында өтетін гран-при турниріне қызу дайындық жүргізіп жатыр. Ботагөз Сахитжанова, Досжан Жасланов, Ақтөбе телеарнасы.